Saat 4 kişinin uyuktağın adamlar bar şağır indi. Kürmetli bağırlar. Onda bir adem bir orında konakta oturmuz. Bir eske tüsüp kettü. Oymen bölüsüp kettin gebe atkanı oy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisi var. Kimde kim? Bu әйгілі хадис бір уақытта айтылады ғой, рахмет айту күні деген бізде күн бар. Сол күні тойлайтын адамдар бар ғой енді. Біздің қазекең тойшыл халық. Кімде-кім адамдарға шүкір айтпаса, рахмет айтпаса, Аллаға да шүкір айтушы емес ол. Және де сол хадисін жалғасы бар негізі. Бейне бір Алланың нығметіне шүкір айту дегеніміз ол сол нығметті жіппенен байлап қою. Мысалы бір көлігіңді, яғни ат қою көздегі көлік. Көлігіңді жіппенен байлап қойғандай деген хадистің жалғасы. Мағынасын айтайыш деп едім. Яғни көп адамдар ойлайды, бақыт ол сенде тұрмайды деп. Бақыт деген келіп кетіп қалады деген сияқты сөздер айтады. Мен келіспеседім. Оған дәлелім Peygamberimizin osu hadisi. Allah'ın sizge bergen nığmetin baylaudun adısı var. Sizde sol ketpesin dep baylaudun adısı. Osu hadistin şarkında ğalımdardın barlığı, köpşilgi bir ağızdan aytatını. Eğer Kudaydın bergen nığmetin basına baylap koygın gese Kudayga şükür ayt deydi. Sonda baylaysın deydi sonu nığmetti. Керемет дүние. Яғни Құдай денсаулық берді ма? Шүкір айтыңыз. Көзіңізге, құлағыңызға Құдайдың берген. Қолаяқпен жүрудің өзі қандай керемет, үлкен байлық ол. Көп адам білмейді ғой. Көп адам бақытты сырттан іздейді. Бірақ сол Құдайдың берген нығметінің барлығы өзінде екендігін бисмилла біле бермейді. Тағы бір айта кететін нүкте. Білесіздер ма? Осы шүкірлік туралы. Егер сенде көп болсын десең, малың көп болсын, Құдайдың берген нығметі көп болсын десеңіз, шүкір айтыңыз. Өйткені Құранда дәлел бар. Егер олар шүкір айтса, біз оны көбейтіп береміз дейді. Ла ин шакартум ла азиданнакум. Егер сендер шүкір айтсаңдар, біз сендерге толтырып береміз дейді. Яғни берген Құдайдың нығметін байлап алып қалған кесе де шүкір айт. Оны көбейткен кесе де шүкір айт. Көп адамдар ойлайды. Ой, мына бір қисық халық бар кейбіреулер. Шүкіршілдер, бұлар шүкірлікке шақырат, бұның аяқ жағын білмейді. Шүкір айту деген сөз, үндемей қолыңның бәрін түсіріп қойып қимылдау емес. Іс қимылыңды, іс әрекетіңді, жасап атқан саудаңыз, жасап атқан амалыңыз, жұмысыңызды тастап қойып, бишара болып отыр деген сөз жоқ. Оны ешкім, ешқандай молда да, ешқандай Құрандағы аятты келтіріп бір имам да ондай деп айтпайды. Шүкір деген сөз бұл Құдайға шүкір айтып ары қарай қимылдау. Барға қанағат деген әңгіме бар. Құдайдың бергеніне шүкір деген бар. Осы екі нәрсені көп адам түсіне бермейді.